Талайды тамсандырған теріскеліктер. Облыс орталығында мәдениет және өнер қызметкерлері құрметке бөленді. Жиналғандарды кәсіби мерекелермен өңір жетекшісінің орынбасары Ғани Нығметов құттықтап, дарынды жандардың қоғамдағы орнын тілге тиек етті. Баршаңызды шын жүрегімнен кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Қай елдің мәдениеті мықты дамыса, сол елдің де еңсесі де биік, рухы да жоғары болады. Оған күмән жоқ шығар. Осы сол себепті бүгін сіздерге айтылатын жылы лебіздер, берілетін марапаттар бәрі орынды. Бұл күні марапат өз иесін тапты. Мерекеде көпке танымал педагог, талантты домбырашы күйші Серікбай Құсайынов облыстың құрметті азаматы атанды. Сексенбе жастағы ақсақалдың еңбегі ерен. Ол ғұмырының 57 жылын өнер саласына арнапты. Осы уақыт ішінде қолдарына домбыра ұстаған талай жас Серікбай Құсайыновтан тәлім алып, өмірде өз орындарын тапқан. Атамызға ұлттық өнерді ауыл аралап жүріп ұлықтауға өзі бақ сынаған байқаулардың бірі себеп болыпты. Мен 57 жылы республикалық жастар фестиваліне қатыстым. Сонда Атыраудан 120 адамдық оркестр келді. Ақтөбеден 70 адамдық, Оралдан 80 адамдық оркестр келді. А біздің облыста ешкім де жоқ. Сондықтан мына домбыраны насихаттап, жастарды үгіттеп, тәрбиелеуге мен бел байладым. Оқушыларыммен мақтанам, өте көп оқушыларым болды. Облыстық қуыршақ театрының құрылғанына 30 жылға жақындап қалды. Кішкентай көрермендерді қуантудан жалықпайтын бұл өнер ұжымында Александр Пархоменко есімді жерлесіміз әжептәуір уақыт еңбек етеді. Жұмысының өзінде қиындығы бар. Ол бір қойылымда 3-4 кейіпкердің дауысын салады екен. Жай салып қана қоймайды. Сахнада іс қимылмен жүздері бал-бұл жайнаған балалардың көңілінен шығуға тырысады. В театр я пришел в 1999 году. Мен театрға 1999 жылы келдім. Оған дейін мектептегі ақындар клубына мүшелік еттім. Сол кезде өнерге деген, сахнаға деген қызығушылығым оянды. Көп ұзамай кәсіби деңгейде жұмыс істесем ғой дегенде арман пайда болды. Арманым орындалды. Қазір өнер саласында еңбек етем. Көрсетіліп жатқан бүгінгі құрметке зор алғысымды білдірем. Александр Пархоменкоға мәдениет саласының үздігі төсбелгісі табысталды. Салтанатты шарада өңіріміздегі мәдениет және өнер саласының дамуына сүбелі үлес қосып жүрген өзге де жерлестеріміз марапатталды. Қошеметке бөленгендердің арасында арнамыздың өкілі Әлия Иканбаева да болды. Жалпы бұл кеште түрлі дәрежедегі 50-ден аса марапат өз иесін тапты. Байболат Бектемірұлы, Айгерім Мұқашева, Қазбек Арықбаев, МТРК.